لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. من اسم بوجان اليوم صلاه قصه بوجان برغوتيكي قصه توسن екінші бір мәселе тақырыптан тыс сұрақ сұрамаңыздар, тақырыптан ауып кетпейік. Негізгі өтетін сабағымыз естіген болыңыздар, әйгілі имам ан-науи деген ғалым өткен. Имам ан-науи. Шәкірі мазхабының үлкен имамдарынан біреу. Сол кісінің арбағайын деген бар, еңбегі бар. Арбағайын деп отырғанымыз 40 хадис. Негізінде 40 емес, дәлізге қалсақ 40. Екі хадис. Енді кітапты бастамастан бұрын сіздерге қысқана тоқталып өтейін. Имам Науи деген кім? Біздің әрбір ғалымымыздың несі бар, өмір баяны бар, қай жерде дүниеге келгендігі бар, кімнен сабақ алғандығы бар, қандай шәкірттері бар, түгел барлығын естіген біздің ғалымдарымыз зерттеп тексеріп кітаптарға түсірген. Бұл кісінің аты жөні былай: Абу Закария Яхья ибн Шараф. Яхья ибн Шараф ан-Науи. Абу Закария дегенді, Абу Ханифа дейді, Абу Закария дейді. Бұл сөздер арабтарға тән сөздер. Бұны кунья дейді арабша. Мысалы, нәксінің баласы болса, Али деген тұңғышы болса, бұл кісіні Абу Али деп атайды. Абу Али. Ахмет деген баласы болса, Абу Ахмет. Мәриям деген қыз болса, Абу Мәриям деп атайды. Бұл арабтардың өзіне тән бір қалыптасқан дәстүр сондай. Бұны күнге дейді. Бізде бұл қазақта бұл нәрсе жоқ. Тек солардың дәстүрінде бар нәрсе. Бұл олардың дәрежесін көтеретін кісі. Біздің мысалы, бұрынғы ағаларымыздан естімеген күйеуінің атын айтпаған. Не дейтін болған? Әкесі. Отабасы. Абайдың әкесі, ананың әкесі, мынаның жәкесі деп айтатын болған. Бұл да сондай мағынада айтылатын нәрсе. Әлгі адамның тікелей атымен емес, оның бір дәрежесін ұлықтау мақсатында айтатын болған. Яхья ибн Шараф аты ан-Науи. Білесіздер, ғалымдар әртүрлі атпен мәшһүр болған. Мысалы, кейбір ғалымдарымыз әлгі куниясымен мәшһүр болған. Куния деген жаңағы әкесінің, баласының немесе қызының атымен аталу. Мысалы, олардың қатарында кім бар? Абу Ханифа бар. Абу Ханифаның Ханифа деген қызы болмаған. Бірақ Абу Ханифа деп атайтын болған. Куниясы. Солай мәшһүр болған. Кейбір риуаяттарда Ханифа деген сөзді не дейді? Сия сауыт деген мағынаны білдіреді. Ол кісінің белінен сауыт түспейді. Сауыт, сия сауыт бар ма? Батыр бар. Сол түспегендіктен ғалым болғандықтан солай деп отырады Абу Ханифа. Негізінде Абу Ханифаның аты Нұғман ибн Рашид. Нұғман ибн Сәбит. Аты мүлдем не? Басқа. Бірақ мәшһүр болған сондай. Мысалы, бізде кім бар? Имам Бұхари бар. Имам Бұхаридің аты кім? Имам аты жөні Мұхаммед. Аты Мұхаммед. Бірақ Мұхаммед аты кім екен білмейді, көбісі кім біледі? Имам Бұхари деп біледі. Имам Бұхари деген сөз жердің атауына байланысты. Кейбір ғалымдарымыз өзінің тұрып жатқан жеріне қарай мәшһүр болған. Мысалы, біздің әл-Фараби секілді. Әл-Фарабидің аты басқаша мүлдем. Бірақ тұрып жатқан жерімен. Иә, бұны қазақша елді мекендік нысқы дейді. Мысалы, біздегі Шымкенттік деген сияқты. Немесе тағы басқа деген сияқты. Әрбір немерешілер өзінің тұрып жатқан жеріне. Біреу өзінің атымен мәшһүр болған. Мысалы, Ахмет ибн Хамбал. Бұл кісі өзінің есімен аты жөнімен мәшһүр болған. Имам Малик те өзінің аты жөнімен мәшһүр болған. Кейбіреулер өзінің тұрып жатқан несіне қарай, біреулер өзінің атымен емес, атасының атымен мәшһүр болған. Мысалы, Хамбали мазхабында ибн Раджаб деген ғалым бар. Ибн Раджаб деген өзінің аты емес. Атасының аты лақап, сол ибн Раджаб. Аты сонымен шықты. Аты мүлдем басқа аты жүр. Ал бұл кісі мына кісі ан-Науи деген атпен мәшһүр болған. Ан-Науи. Науа деген қазіргі Сирияның Дамаск қаласынан 30-40 шақырым жерде орналасқан бір ауылдың аты. Аты Науа. Сол жерге қатысты болғандықтан, сол жерде дүниеге келгендіктен бұл кісіні дейді имам ан-Науи дейді. Алла рахмет етсін. Бұл кісі хижри 631 жылы дүниеге келген. Биыл қай жыл? 1436. Хижри 631 жылы дүниеге келген. Әлгі Науа деген жерде. Бұл кісінің
жастық шағына байланысты мынандай риуаяттар бар. Атақты ғалым болған сопы Әл-Маладиши дейді. Әл-Маладиши сол Науаның тұсынан өткен екен дейді, бір ауылдың тұсынан. Сөйтсе әлгі имам Науаи кішкентай балалармен не жүр екен дейді, ойнап жүр екен. Әлгі балалармен ойнағысы келмейді деп бөліп құран оқып отырады екен. Балалар оны ойынға тартып жұлқылай дейді, жүр бірге ойнаймыз дейді. Ол жаңағы жылап шетке шығып кетеді екен. Маладиши соны байқап әкесіне келіп айтқан екен дейді, мына балаң ғалым болады, сен бұл медресеге бер деп. Жалпы балалармен ойнағысы келмейді, ойын ойнағысы келмейді құран жаттан. Содан 10 жасынан бастап құран жаттан. Әке шешесі өте ақылды кісілер болды. Жасы 18-ге толғанда әкесі тұңғыш рет Дамаскқа алып келген. Қазіргі Сирияның астанасы Дамаск деген қалаға алып келген. Осы жерде бұл кісінің ғылымға деген несі басталды. Ғылымға деген махаббаты. Бұл кісінің ғылымға айтады, зеректігі соншалықты өзі де. Алла тағала менің уақытыма береке беріп қойды. Мен бір күнде 12 шейхтан дәріс алдым. 12 сабақ. 12. Ұстаздар жай біреуді емес. Ұстаздар атақты қалымдар, сол заманда атақты қалымдар. Солардан бір күнде 12 дәріс алдым. Бұл кісі жалпы 34 жасында Дарул Хадис деген бар. Дарул Хадис деген хадис үйретілетін жер, хадис медреселер бар. Үлкен. Сол 34 жасында сол медреселер басқарды. Жаттау қабілеті өте ерекше болған. Бұл ғылымға деген тарапы. Екінші бір тарапы бұл кісі өте қатты тақуа болған. Өте қатты тақуа болған. Мынау Шафиғи мазһабында Дамасктың жері уақыт па, уақыт етілген жер ма, жоқ уақыт етілмеген жер ма деген бір ықтилаф бар. Уақыт деген сөз білесіздер, Алла разылығы үшін біреудің беретін жері. Мысалы сіздің атыңызда бір жер бар, не дейсіз? Алланың разылығы үшін берді, бүкіл мұсылмандар пайдалансын дейсіз. Бұл жерде ешкім өзіне жекешелеп алуға болмайды. Бұл әуел баста не болады? Алла тағаланың атына аталған жер болғандықтан оны бүкіл мұсылмандар не істейді? Пайдаланады. Ондай жерге шыққан егістіктен жеуге бола ма, болмай ма деген не бар? Талас тартыс бар. Шафиғи. Содан күмәнданғандықтан имам Науаи Дамасктың базарынан жеміс сатып алып жемейтін болған. Әлгі жейтін тамағын әкесі әлгі 30-40 шақырым жердегі ауылына таситын болған. Киімін анасы әкелетін болған. Бұл кісі тағы да бір қызығы жері 18 жасында келгенде болды болдыр. Рауахия деген медресеге келген, сол жерден бір бөлме алған. Қайтыс болғаннан кейін сол бөлмеден шықпаған. Бұл кісі мүлдем дүниеге мән бермеген кісі. Дүние жинау, байлық жинау деген нәрсені мүлдем әуре болмаған кісі. Бар болған 45 жасында жүрген. Хиджри 676 жылы дүниеге келген.